Сәлем, Еркін Стадиға қош келдіңіз. Еркін Стади 2018 жылы құрылып, сол уақыттан бері мыңдаған оқушыны ұлттық бірыңғай тестілеуге онлайн дайындап келе жатыр. Тіпті 2021 жылдың өзінде 1200 оқушы біздің мектептің түлегі атанып, сол оқушылардың 93% грантқа түскен. Яғни тегін оқып жатыр. Біз бұндай нәтижеге қалай қол жеткіздік? Ең бірінші орында әрине тәжірибе. 2018 жылдан бастап біздің мектепте оқыған және бітірген түлектердің оқу процестері мен нәтижесін анализ жасай келе. Сонымен қатар ұлттық бірыңғай тестілеудегі және мектеп бағдарламасындағы өзгерістер мен процестердің барлығын комплексті түрде жүйелі анализ жасай келе, біз ортақ курстың жаңа жүйесін ойлап таптық. Бұл жүйе ең қолжетімді және ең дамыған жүйе болып табылады. Осы жүйеге негізделген курсты біз сіздерге ұсынамыз. Екіншіден, кез келген уақытта қолдануға ыңғайлы платформаның арқасында. Біздің платформада мобильді қосымшалар, сонымен қатар негізгі сайт тілі. Яғни сіз компьютер арқылы, мобильді қосымша арқылы өзіңізге ыңғайлы уақытта сабақтарды көрумен қатар, өзіңізге ыңғайлы уақытта сол сабақты бекітетін тесттерді де тапсыра аласыз. Үшінші дүние ол әр оқушыға деген индивидуалды көзқарас. Яғни оқушының кураторы оның жеке расписаниесі, яғни күнтізбесін қадағалай отырып, оның тапсырманы орындау-орындамау процестерін қадағалай отырып, және деңгейінің өзгерістерін анализ жасай отырып, оқушымен жеке жұмыс жасай. Тіпті сабақты оқымай қалған күннің өзінде, көрмей қалған күннің өзінде кураторымыз қоңырау шала отырып, оқушымен тікелей көзбе-көз байланыстарды орнатады. Төртінші дүние ол фундаменталды анализ. Яғни апта сайын болатын тестілеу нәтижелерін ұдайы анализ жасай отырып, оқушының сонымен қатар белсенділігін ұдайы анализ жасай отырып, белгілі бір деңгейлерге бөлеміз. Оқушының үлгерім деңгейіне байланысты және тестте көрсететін нәтижесіне байланысты оның оқу бағдарламасының топтары өзгереді. Мысалы, А және Б топтарына бөліну мүмкіндіктері бар. Және бесінші дүние грантқа бағытталған жұмыс. Көп деген мектептердің қателігі оқушыны ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайды да, ары қарай жұмыстарын тоқтатады. Біз онымен келіспейміз, себебі ұлттық бірыңғай тестілеуден тіпті 120 балл алып, грантқа түсе алмай қалатын оқушылар көп кездеседі. Оны болдырмау үшін оқушының ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары балл алуын қамтамасыз ету керек. Сонымен қатар оның қандай грантқа тапсыратынын да барынша көп консультация беру керек. Барынша негізделген консультация жасау керек. Дәл осы дүниені біз өзіміздің жауапкершілігіміз ретінде көреміз. Соңғы дүние оқушылардың индивидуалды қажеттіліктеріне қарай бірнеше пакеттерді ұсынамыз. Ол стандарт, премиум, голд және платинум пакеттері болуы мүмкін. Бұл пакеттер туралы толығырақ ақпаратты алу үшін өзіңіздің менеджеріңізбен хабарлассаңыз болады. Ол сізге толықтай түсіндіріп береді. Сонымен Еркін Стадиға қош келдіңіздер. Білімдеріңізді биіктерге жетелеңіздер. Білімдеріңізбен еркін болыңыздар. Қызылорда облысы Жаңаорған ауданына номер 163 орта мектебін 6 мектебін бітірген түлегімін. ОБТ-дан 122 балл жинадым. ОБТ-дан 122 балл жинадым. Менің историясы бар. Химия пәнінен 41 балл алып, химия пәні ешқашан бұрында білмеген, оқымаған пәнін ең сүйікті пән болып шыға келді.